Армысыздар, қадірмен дағайын, Алау телеарнасында көкейтесті сұхбат хабары, және сіздермен бірге мен Мақтабай Тажмұханова. Биылғы жылы Маңғыстау облысында республикалық парасатты полицей байқауы өтті. Бұл байқау жыл сайын өтеді. Полиция қызметкерлерінің арасында әрине байқаудың мақсаты полиция қызметкерлерінің өнерін қызметімен қоса өнерін бағалау болып табылады, шығармашылығын бағалау болып табылады. Себебі бүгінгі күні полицей жан-жақты қызметкер болуы шарт. Айта кету керек, осы республикалық байқаудан көркем сөз шебері номинациясында Қостанай облысынан аттанған команда жеңімпаз атанды. Бүгінгі студияға шақырған қонағымыз Қостанай облыстық полиция департаментінің ақпараттандыру және байланыс басқармасының инженері Кира Гартман және Аманат Кәкімжанов, Қостанай аудандық полиция бөлімінің аға лейтенанты. Қымбатты қонақтар, сәлеметсіздер ме? Қош келдіңіздер. Көңіл-күйлеріңіз қалай? Жақсы, рахмет. Кира, өзіңді неміс қызы деп естідім, иә? Қазақ тілін керемет білет дегенді де естідім. Сол бір біліміңнен шығар, осы парасатты полиция байқауында үлкен жеңіске, көркем сөз оқу шеберіне жеңіске жетіп қайтыпсыздар. Жалпы енді бұл байқау туралы айтып берсеңіздер, республикалық байқау. Парасатты полиция ол республикалық байқауы ішкі істер министрлігінің органдарын қызметкерлердің арасында болған. Оның мақсаты қазақ тілін меңгеру, мәртебелеу және насихаттау. Осы парасатты полиция байқауы бізде Маңғыстау облысында болған, Ақтау қаласында болған. Жалпы 21 команда қатысты. Оның арасында 3-ші академиядан болған. Жалпы байқау жақсы өтті, жоғары деңгейде болған. Мен ойымша, мен өзім бірінші рет қатысқан, маған өте ұнады. Тартыс болды ма? Бәсеке болды ма? Иә. Бәрі қызық болған. Музейге бардық, Каспи теңізі көрдік, бәрі жақсы болған. Аманат, енді өзің де барып қайттың, солай ма? Иә. Маған да өте қатты ұнады, ол байқауға мен де бірінші рет қатысып отырмын. Өте кәдімгідей күрделі дайындықтардан өттік, мына жақтан бірінші барардан бұрын іріктеуді өттік. Қостанай облысы департамент полициясында іріктеу болды бізде. Бір айдың көлемінде дайындалып, 5 адам барып дайындалып, өзіміздің өнерімізді көрсетіп келдік. Сол көркем сөз шебері номинациясын алып келдік. Қара сөз айттық, ана жақта 3 турдан тұр. Мысалы бірінші өзімізді таныстыру болатын болса, екіншісі үй тапсырмасы, үшіншісі қара сөз, абайдың қара сөзін айтып беру керек болды. Сонда міне қасымызда отырған Кира, неміс қызы, ұлты неміс болып келеді. Бізде департамент полициясында жұмыс істейді. Сосын мен және Данияр деген, арқалықта жұмыс істейтін Данияр деген әріптесім, абайдың қара сөзін айттық, 17-ші қара сөзін. Қандай басқа номинациялар болды байқауда республикалық? Басқа номинация қандай? Мысалы, өнер, актерлық шеберлігі үшін берілді. Мысалы, маған өте қатты ұнаған топтардың бірі ол оңтүстік Қазақстан облысы. Олар әрдайым өзін жақсы көрсетіп жүреді. Мысалы, киімдері ұнады, киімдері 18-19 ғасырдағы адамдардың рөлін сомдады. Сол кездегі тірлікті, кейбілең күнделікті өмірді салды. Сол тілдері өте жақсы дамыған негізі. Бірінші орынды кім алды? Бірінші орынды департамент полиция на транспорте алды, Астана қаласы алды негізі. Көліктегі, иә? Полиция басқарма департамент алды, иә? Жалпы қанша команда қатысты дедіңіздер? Негізі бүкіл республика қатысты ғой, оның сыртында оқу орындары қатысты. Мысалы, ішкі істер органдарында оқитын академиялар бар ғой. Мысалы, Қостанайда бар ғой бізде. Сонда академиялар келіп қатысты тоже. Олар да өздерінің өнерін жақсы көрсетіп кетті. Бізге маған ұнады. Мысалы, Қостанай облысы департамент полициясының оқу орнын шығасы солар ұнады маған. Өте жақсы өнер көрсетті. Абайдың қара сөздерін оқу керек болды, иә? Қалай енді өнер көрсеттіңіздер? Абайдың 175 жылдығы келе жатыр, соған байланысты болу керек? Иә, сол Абайдың 17-ші қара сөзі айтып бердік. Барлықтарына ұнады. Жюри атақты осындай жюриде атақты нелер, личностьтер отырған. Солардың бірі біздің ішкі істер министрлігінің орынбасары отқан, Запаров деген кісі отқан. Оған да ұнады.
сол бәрі. Қалай дайындалдыңыздар енді республикалық байқауға? Бір ай дайындалдық. Жұмыстан бізде босанды, бір ай дайындалдық. КВН-ді көрсеттік, екінші турда бізде сценка болған, үшінші турда сол Абайдың қара сөзі айтып бердік барлықтарына. Енді Кира, бір бұйымтай сұрағым келіп отыр. Қара сөзден үзінді оқып берсең. Болады. Күтеміз. Мен адамның денесінің патшасымын. Қан менде тарайды, жан менде мекен қылады. Мен сестрілік жоқ. Жұмсақ төсекте, жылы үйде, тамағы тоқ жатқан кісіге төсексіз кедейтін, тонып жүрген кемсіздің тамақты ашты, жай күй қанда болып жатыр екен деп ойланып, жанын ашытып, ұйқысын ашылтып, төсегінде дөңбекшітігін мен. Үлкеннен ұят сақтап, кішігір ақым қылдыратығын мен. Бірақ мені таза сақтай алмайтын адамдар ақырында қор болады. Мен таза болсам, адам баласын ала алмаймын. Жақсылықтан ел жүріп ер тұғын, жаманшылықтан жер тұғын мен. Әділет, нысап, ұят, рақым, мейірбаншылық деген нәрселердің бәрі менен шығады. Осылардың көрген күніне осы екеу маған қалай таласады? Негіз сол үшінші турда қара сөздердің айтқан кезінде ғылым, ақыл жүрек, қайрат ғылымға жүгініпті, таласып келіпті, сонда сөздер болған. И соңында ғылым және де жүрек деп осы кісі ең маңызды деген жүрек айтты. Сол... Яғни қара сөздің маңыздылығын, яғни мазмұнын айтып отырсың, жалпы Абай... Бұл үлкен қазақтың ақыны, иә? Оқисың ба, оқыдың ба бала кезіңде? Оқыдым. Таныстың ба шығармашылығымен? Әрине таныстым. Мен дарын мектеп бітірдім өзім. Сол дарын мектебінде бізде олимпиада болған, облыстық байқауында болған, сонда мен қазақ тілі бойынша қатыстым. И көп нелер, өлендер білем мен. Ыбырай Алтынсарин өлендері білем, Абай Құнанбайұлының өлендер көп білем. Соны жатып алдым. Мектеп кезінде көп өлеңдер білем, қара сөзді де оқыдым сөздер. Демек осы байқауда көмектесті, иә, осы оқығаны? Иә, мен Алматы академияда бітірген өзім. Сол жаңа ғана келдім жұмысқа, май айында келдім. Бірінші рет қатысып отырмын парасты полицей. Енді бәрі алды. Тағы да қатысамыз, бағымызды сынаймыз дейсің ғой. Иә, иә. Ал енді қазақ тілін қайдан үйреніп жүрсің? Ана тіліңнен артық білесің? Мен негізі Федоровка ауданында туғанмын. Сосын 13 жасында мен Қостанай қаласына көшіп келгенмін. Озат деген дарын мектепке түстім оқуға. Ана жерде 4 жыл оқыдым. Сосын Алматы академиясына түстім. 4 жыл Алматыда тұрғанмын. Ән жерде ауызша бәрі нелер маған кішкене Алматы қаласы көмектескен көп. Ауызша, тілді меңгеру, иә. Мына жерде Қостанайда бізде сондай ауызша біз сөйлемейміз ғой арамызда. Ән жерде осындай общество бар, сөйлегіміз сол жақсы, жоғары деңгейге мен осында көтергенмін. Қазақ тілі. Енді ұмытып қалам деп ойламайсың ба? Ойламаймын. Бәрі жақсы болса, қазақ тілі дос арамызда, достар бар, қазақтар, солармен сөйлесіп отырмын. Жұмыста да көмектесетін маған қазақ тілі. Яғни үнемі күнделікті қолданасың, иә, осы тілді? Иә, күнде қолданамын. Аманат, енді өзің өнерлі жігітсің. Байқау бізде арт фестивалі болғаны, иә, Қостанайда, содан гран-при алыпсын, одан Қарағанды облысында ұйымдастырылған, солтүстік өңірлік басқармасы ұйымдастырылған байқауда, осындай ән, патриоттық әндер байқауында да гран-при жеңіп алыпсын, енді республикаға жолдама алыпсын, осы жөнінде айтса. Осында бізде осыдан бір жарым ай бұрын неге барып келдік, біз ана Қарағанды облысына, Теміртау қаласында региональное управление солтүстікте, мысалы, біз департамент полиция Қостанай болып, бір топ құрып, мен солист болып, төрт адам барып, өлең айтып келдік, квартет номинациясына бірінші орын алып келдік сонда бар. Оның алдын негізі осы Қостанай облысында Ән жүректе туған жер атты арт фестивальде бірінші орын алған болатын. Енді мінекей алла жаса, 13-ші, осы айдың 13-шінен бастап,
он сегізіне дейін сол неге кетейін деп атыр. Петропавл қаласына республикалық байқауға кетейін деп атыр. Сол дайындалып отырық. Вокалдан бізді хордан және жеке өзімізді дайындап атқан адамдар бар. Департамент полициясында бізді откомандировать етіп жұмысымыздан босатып, сонда біраз дайындық жүргізді. Енді алла жазса мен арғыны кетеміз. Демек, полиция қызметкерлерінің арасында да дарынды жандар, жастар көп. Өте көп негізі, бірақ қатысатындар бар, қатыспайтындар бар. Мен ол бұл өлеңнің сыртында күреске қатысамын негізі. Қоян қолтық ұрысынан жарыстарға шығып жүрдім. Мінекей биыл өзім бағым сынап көрейін деп негізі. Өлең жағынан осы парасатты полиция жағынан байқауға іріктеуден өтіп Ақтау қаласына барып келіп отырмын. Өте көп әсер алып келдім, маған өте қатты ұнады ол жаққа барған. Негізі мен ойлаймын осы парасатты полиция байқауының негізгі маңызы, мақсаты ол. Но қызметкерлердің ішкі істер министрлігі, ішкі істер органдары қызметкерлері арасында мемлекеттік тілді дамыту табылады деп ойлаймын. Мысалы, біз көбінесе, мысалы, Қостанай облысы болғандықтан орысша көп сөйлейміз ғой. Хаттамаларды да орысша толтырамыз. Ал оңтүстікте в основном қазақша сөйлейді. И ол кісілердің қазақша сөйлейтіні кәдімгідей көрінеді. Өте жетік меңгерген, бізге қарағанда жақсы сөйлейді. Алматы қаласы мысалы. Сол әр жақтан осы қызметкерлермен жаңа танысып, білісіп, бірінші рет қатысып жатқандығы ма, бүкіл облыстың республика болды ғой, бүкіл облыстың өзінің көрсетіп жатқан өнерлерін қарап, видеоға түсіріп, жаңа жазып, келесі жылы осындай идея айтамын деген сияқты. Біраз күшті нәрселер көрдім негізі. Маған ұнады. Мысалы жаңағы қара сөз, 17-ші қара сөз негізі ол не бойынша, положение бойынша негізі капитан команда шығып айту керек болған. Сосын бірақ біз өзіміздің изменениемізді жасап, оған 4 адам шығардық. Абайдың ролін сомдайтын, жаңағы Абайдың киімін алып, мысалы Абайдың сақал жабыстырып, өзімізде бір сотрудник бар, Фархат деген өте дарынды қызметкер. Қазір майор полициясы болып, рудныйда жұмыс істейді, кәмелетті жасқа толмағандар инспектор болып. Өте сондай салмақты, өте сондай тәртіпті жақсы кісі. Ол кісі Абайдың рөлін сомдады, өзі түрі де ұқсайды жаңағы Абайға. И не ғылым болып, магистратура бітірген кезінде киеді ғой, басқа қалпақ киеді сондай. Ғылым болып Данияр деген қызметкер шықты, арқалықта жұмыс істейтін. Ол кісі сол жерде тұрды и былай бірде осы қайрат, жүрек және ақыл ғылымға келіп жүгініпті дейді. Таласқан ғой кім мықты дегенде. Сонда мен қайраттың рөлін сомдадым. Қайраттың киімін алып кәдімгідей тіктіріп үстіме. Қайраттың 17-ші сөзінде, жаңа Абайдың қара сөзінде қайраттың рөлін сомдадым. Одан кейін менен кейін ақыл и жаңа Кира қарындасым, жаңа әріптесім сол жүректің рөлін сомдап и соңында жүрек бәрін басқарсын деп жаңа ғылым айтады. Сол осы номер бәріне ұнады, сондықтан осының арқасында деп ойлаймын, мысалы көркем сөз номинациясын алғанымыз. Ал оның алдында мысалы светодиодпен екінші үй тапсырмасында светодиодпен өнер көрсеттік. Үстіде жанып тұрады ғой, светтің бәрін сөндіріп тастап залда билеп, биімізбен де ісімізбен де. Негізі бұл парасатты полиция мынау сотрудниктердің, қызметкерлердің, мысалы ішкі істер органдары қызметкерлері арасында күнделікті өмірдің мысалы қандай жұмыс бабы бойынша не көреді, не істейді, соны көрсеткеніміз ғой. Мен ол жерде бұзақының рөлін сомдадым. Жаңағы екінші турда үй тапсырмасында бұзақы жігіттің рөлін сомдадым. И соңында негізі ол басында мектепті бітіріп атады 5 бала. Сосын екеуі бұзақы жігіт болады да, ал үшеуі жақсы ақылды жігіт болады. Сонымен мектеп бітіріп атқан кезінде ішімдік ішкісі келеді, қадырғысы келеді. Қазіргі жастар көбінесе сол ғой. Сосын жаңа ішімдік ішіп не істеп кеткен жаңа жігіттер, олар түрмінде бұзақылық жасап, ұсақ құқық бұзушылықтан, одан кейін қылмыстық не құқық бұзушылықтар жасап, соңында ұсталынған кезінде жаңағы өзінің класстастары бұрын бірге оқыған қызметкерлер болып, ішкі істер органында жұмыс істеп, солар соны ұстап алған мысалы. И сонда жаңа ақылын айтып жатады да, неге сөйттің, сол кезінде өйстіп оқуға түсу керек еді ғой бірге деген сияқты. Өкініп жаңағы іштей ох мінекей тәрбиенің бәрі тал бесіктен деп мысалы сөйтіп айтып жатады. Негізі өзіміздің ойымызды жаңағы залға, жюриларға жеткізе алдық деп. Қойылым ретінде жеткізіңіз. Қойылым ретінде. Көрініс қойдыңыздар. Көрініс қойып жаңағы солай жеткізе алдым деп ойлаймын. Мысалы жаңағы светодиод деп айтып жатқаным залда ең соңында жаңағы стал болатын кезінде мен жаңағы залға шығып
дискотека болады, жанып сөніп тұрады, светтер үстінде мен қара киім, қара киімде светодиод жанып сөніп тұрады бұлай. Сосын жаңа светодиодпен шығып, билеп атам, сосын билеп атқанда бір жігітпен шатсық боламын да, и пистолет алып жаңағы жігітті атам. Атқанда ол жігіт қайтыс болады да, сосын барып, мен өзім ойланарым, ой, мен неге өйттім, неге сөйттім, өкініш пайда болады да, ішімде сезім. Мен жақтан сирена ойнайды жаңа. Милицияның машинасы келеді да, залға милициялар келіп атады, свет сөнеді, мен тығылып қашып жүргенде олар мен көріп қалады да, мен пистолетімді лақтырып жіберіп, бүйтіп тығылып атам, олар мен ұстап алады получается. Вот сол кезде жаңағы светодиод өте жақсы өтті, негізі сол соның арқасында да әдемі результаттарға жеттік деп ойлаймын. Көрініс болды. Аха, әдемі көрініс болды. Бұл енді расында да бір жақсы байқау. Бір жағынан мемлекеттік тілді қаншалықты полиция қызметкерлерінің меңгергенін көрсетеді. Өнерлеріңізді ортаға саласыздар, бір біріңізден тәжірибе аласыздар, күнделікті жұмыстағы болған оқиғаларды көрініс ретінде көрсетесіздер. Бізде тағы мынандай миниатюра болды. Бізде қыс суық қоқысына облысында департамент полицияға келген кезінде біз всегда ұялы телефон, смартфон болатын болса, оны всегда тастап кету керекпіз. И постовой жігіт отырады. Постовой жігіт амандасып атады да, и бір жігіт келеді, ауыл жақтан келген бір ауданда жұмыс істейтін участковый сияқты бір сотрудник келеді, қыс енді аяз, 40 градус, и жаңағы бәрі амандасып жатқанда жаңағы жігітпен амандасып, бәрін бүйтіп денесін тексеріп жатады, металлоискатель бар ғой, сонымен телефонның бәрін тексеріп жатқанда шиқылдайды. Сосын айтады, мынау қалтындағы не дейді, ұялы телефон дейді. Смартфон ба десе, жоқ, жай телефон ғой дейді. Анау сенбейді жаңағы сотрудник. Көрсет, көрсет, мен сенбеймін. И сосын жаңағы күшті андай романтический өлең қосылады. Иә. Романтический өлең қосылғанда жаңағы жігіт шешіне бастайды ақырындап. На-на-на деп. Сосын шешініп жаңағы полностью шешеді, шешеді. Бір шалбарын шешеді, екі шалбар, гамаш, трико бәрін шешіп, ең соңында шортидің қалтасынан просто ұялы телефон шығарады, ол да әдемі өтті, мысалы залдың бәрі. Тапқырлық, иә, бұл жерде. Әрине, тапқырлық көрсету керек. Манағы барынша басқа бәсекелестеріңізден оқ бойы озық болу керек, иә. Ал енді Кира, өзің бірінші рет қатыстым деп отырсың, дайындалдыңыздар, талас тартыс болды, не үйреніп қайттың жалпы, алған әсерің қандай болды? Біз мен мысал келтіремін, мен басқа команда қатысқан кезде сорда қарап, осындай қызық нәрселерде өзіме алдым. Аналар КВН көрсеттік, біз де КВН көрсеттік. Олар андай, например, мысал келтірсем, солтүстік қазақстан облысы екінші турда матамен көрсетті, матамен көрсеткен андай оларда ән салды, Алматы облысы ән салды. Бізде мен ойлаймын, келесі жылда Ақмола облысында болады, Бурабай жерінде болады. Сол жерде бір екінші турда көрініске осындай қызық нелер көрсетеді шығармыз. И ән жерде бірінші тур 5 минут, екінші тур 6 минут, соған берет несі уақытты, иә? Иә, уақытты. Оны ал 7 минут ол уже ошибка болады. Бізде, например, екінші турда 7 минут болған, уже 2 балл минус болған. Негізі сол бәрі жақсы көрсеткенбіз, бірақ сол уақыт осы біз неге ұтылып қалдыңыздар. Иә. Демек, сонда уақытқа бәрін уақытқа істеу керек. Келесі жылы соны қайталамаймыз. Қайталамаймыз. Сол әлде бәрі жақсы болады деп. Абайдың қара сөзі, біз сондай көрермен сөз шебері бізде ең мықты болған деп ойлаймын. Үшінші турда бізде ең мықты болған. Бірінші турда біз КВН-де көрсеттік, ән салдық. Жалпы бірінші турда біз басында 5 адам шықты. Жалпы команда 5 адам. Бірақ бізде командада 12 адам болған. Бізді Бижанар Ирина Николаевна деген пресс-службаның басшысы дайындалды. И бізбен бірге барған Ақтауға. Бізге көмектескен. Бізде осындай біздің ошибкалар айтқан. Қателеріңізді көрсетті. Иә. Сол «учимся на ошибке» деген сөз бар ғой. Иә. Әрине, қателіктерді келесіде жібермеуге тырысасыздар. Енді өзіңнің тікелей қызметің туралы айтсаң. Немен айналысасың? Мен негізі полиция департаментінің ақпаратын жеріне және байланыс басқармасының инженерімін. Мен жедел басқару орталығында бізде камералар тұр ғой, бейнебақылаулар, сол жерде компьютерлер бар.
және де рациялар бар. Соларға қалай айтады? Бақылау жасайсыздар, иә? Иә. Тексересіздер. Тексереміз. Есепке аласыздар. Программалар бәрін устанавливать етеміз. Осылай бәрін көмектеседі бізге. Түсінікті. Құрметті көрермендер, еске салсақ, Маңғыстау облысында өткен республикалық парасатты байқауына біздің Қостанай облысының полиция қызметкерлері де қатысып қайтты, және олар көркемсөз оқу шебері номинациясы бойынша жеңімпаз атанған еді. Бүгінгі студияға шақырған қонағымыз сол парасатты полиция республикалық байқауына қатысып қайтқан Кира Гартман, Қостанай облыстық полиция департаментінің ақпараттандыру және байланыс басқармасының аға инженері, және Қостанай аудандық полиция бөлімінің аға лейтенанты Аманат Кәкімжанов бізде қонақта. Хабарымызды ары қарай да жалғастырамыз. Енді тағы да не айтпақшысыздар? Осы өздеріңіздің шұғылданып жүрген, бұл енді қосымша қоғамдық жұмыс дейміз, иә? Осы өздеріңіздің жұмыстарыңыз негізгі қызметтеріңізге әсерін тигізбей ме? Сіздер көбіне дайындықпен жүресіздер. Жұмыстан сұранасыздар. Қалай енді ұштастырып жатсыздар? Жұмыстан сұранбаймыз, бізді өздері босатады, иә? Өздері босатады, аха. Осы дайындыққа мысалы жаңа бір айдың көлемінде дайындалдық, жаңа атап өткендей өзімнің әріптесім бір ай дайындалдық. Негізі жұмысқа түк әсер етпейді деп ойлаймын. Ол әр қызметкерге осындай негізі қатысып тұрған дұрыс деп ойлаймын өз басым. Сай мысалы қазақ тілінде сөйлеп, елді көріп, жерді көріп, басқа жақтағы мысалы қызметкерлермен біз өнер барысынан ғана емес, мысалы ол жерде мен жаңа басқа облыстардан келген өзімнің мен сияқты кәмелет жасқа толмаған инспекторлар болып жұмыс істейтін әріптестермен сөйлесіп, мысалы олар қалай істейді екен, мынаны былай істейсіңдер ма деп, былай істейсіңдер ма деп, мысалы көп нәрсені сұрап үйреніп біліп, мысалы өзім үшін сендер бүйтеді екенсіңдер ғой деп, мысалы біраз нәрсе үйреніп бір бірімізге, болмаса ол олай емес, болушы былай істеген дұрыс деген сияқты өзіміздің ақылымызды айтып бірдеңені үйреніп сөйтіп келеміз. Ол жарыстың баратын күн негізі бір жетім көлемінде ғана ғой, дайындық өте көп, дайындық требовать етеді. Ондай жарыс болған соң, республикалық байқау болған соң, негізі ол байқауға министр келу керек болған, ол шұғыл жұмыстарына байланысты келе алмай қалды. Сосын бізде Ерболат фамилиясын ұмытып қалдым, Шыман апаның рөлін сомдайтын кісі келіп жюри болып, тоже өте жақсы жюри, мысалы маған ұнады, өте сөзі де қойылған. Одан кейін бізді бәрі бүкіл мероприятие біткен соң, экскурсия біткен соң, жарыс мынау үш сайыста өткен соң бізде ресторан Каспи Ривера деген ресторанға шақырып, сол жаңа Ерболат деген жігіт тамада болды. Мен ол кісі, мен біраз тамадаларды көргем негізі, бірақ дәл сол кісідей тамада көрмеппін. Молодец, өте күшті жүргізді, маған өте қатты ұнады. Залды біраз күлдірді ғой, ішіміз ауырғанша деймін. Демек осындай байқаулар полиция қызметкерлеріне көп нәрсе береді, иә? Көп нәрсе береді деп ойлаймын өз басым. Рухани жағынан байытады, тәжірибе білесіздер бір біріңіздің жұмыстарыңыздан, иә? Арасында да бұл үлкен артықшылықтары бар. Енді тағы да не айтасыздар? Болашақта бұл енді жыл сайын өтетін байқау. Болашақта дайындаласыздар ма? Тәртіп қалай, бұның ережесі қалай? Жыл сайын баратын адам бара ала ма? Негізі бұл сайыс осымен 10-шы рет болып жатыр екен. Негізі 2010 жылдан бастап бүгінгі күнге дейін 10-шы рет болып жатыр екен. Мен бірінші рет қатысып отырмын, білмеймін келесі жылы қалай болады. Егер шақыратын болса, әрине мен баруға тырысамын, өйткені маған өте қатты ұнады. Көп нәрсе алдым, көп нәрсе үйрендім, біраз әріптестермен танысып, жан жақты білісіп, жерді көріп, мысалы қыдырып келдім. Мысалы Ақтауда 2007 жылы болған негізі жарыста, содан кейінгі барып тұрғаным Ақтау өте қатты өзгеріп кетті, маған өте қатты ұнады. Мынау парасатты полиция, ол тәртіп сақшыларының бойында өзінің еліне, жеріне, тіліне деген сүйіспеншілігін оятатын байқау деп, іс шара деп өз басым солай түсіндім мен бұл байқауды. Өте жақсы екен негізі. Күрестен мысалы басқа видтан жарыстарға барған кезінде ондай күтіп, ондай дайындық болмайды ғой. Мысалы мына жерде барғанда кәдімгідей күтіп, жақсы вообще музейді көрсетіп, қаланы көрсетіп, каждый облысқа сотрудниктарды выделять етіп, қызметкерлерді выделять етіп, мысалы сөйтіп өте жақсы күшті күтті бізді. Өзіңнің негізгі қызметің кәмелетке толмағандармен, иә, жұмыс? Иә, кәмелетті жасқа толмағандар инспекторы болып жұмыс істеймін Қостанай ауданы ішкі істер бөлімінде. Полиция бөлімінде. Бүгінгі күні сол кәмелетке толмағандардың арасында қылмыс көп пе өзіңнің ауданыңда? Өте көп негізі, ол ата-анадан ғой. Ата-ана егер қазіргі ата-аналар бір күнә болса, ол басқа адамнан іздемей
мысалы, бірінші баласымен жұмыс жүргізетін болса, профилактикалық жұмыс жүргізетін болса, онда бәрі басқаша болу керек деп ойлаймын мен. Бұрында как-то басқаша болды ғой, қазір мысалы, бала 11-ден кейін табылатын болса, мен өзім жібергем, мен үйткем, мен сүйткем деп шығады. Мысалы, негізі мынау кәмелет жасқа толмағандар, олар 11 кешкі сағат 11-ден таңғы сағат 6-ға шейін өздері жүре алмайды. Олар законный представитель, яғни ата-анасымен бірге болу керек, или ата-анасы нотариальный заверный қағаз жазу керек, нотариусқа барып, мен осындай да осындай, осындай ұлы или осындай қызы, осындай кісіге ағасы болып табылады, өзімнің баламды сенемін деген сияқты қағаз болу керек. Мысалы, көп қылмыстар болып жатыр, мына әкімшілік жағынан болсын, қылмыстық жағынан болсын, кәмелет жасқа толмағандарға оның осының көбі ол осы 11-ден кейін болып жатыр мысалы. Үйден шығып кетеді, мысалы ата-аналары жазбайды, болса себепсіз сабақты қалдырады, балалар мысалы үйден шығады, анашым мен сабаққа кеттім деп, бірақ мектепке келмейді. Ол мұғалім мысалы оны жаңағы ата-анасына айтады, ата-анасы мен жібергем дейді. Ол жаңағы, значит, баланың уже тәртіптен кетіп жатқаны, егер баланы дұрыстап тәрбиелеп, түзу жолға салып жүретін болса, ол әлі де кеш емес деп ойлаймын. Любой баланы тәртіпке салуға болады. Ол біз мысалы осыны кәмелет жасқа толмаған не проблемы семьяларды выявлять етеміз, жаңа акт обследования жилищного бытового устройства жасаймыз, не опека, үйлерін тексереміз. Мысалы проблемный семьялар болатын болса, ата-аналары ішсе, мысалы үйлерін тексереміз. Егер ішіп балаларына қарамайтын болса, балаларын центр адаптации несовершеннолетних ға апарып жабамыз, болмаса жаңа детский приюттарға апарып жабамыз. Проблемный жағдайда болған балалардың үйіне апарып тапсырамыз, мысалы ата-аналармен жұмыс істейміз, есепке аламыз, жаңағы ата-аналық міндетін орындамайтындар жөнінде есепке алып, жаңағы профилактикалық жұмыстар жүргіземіз, жаңағы кісілермен постоянно тексеріп, егер үйдегілердің үй іші жағдайы жақсарған күйде ғана балаларын өздеріне қайтарамыз. Ал былай егер құқық бұзушылық бала жағынан болатын болса, онда кәмелет жасқа толмағандықтан ол балаға все равно ата-анасы жауап береді ғой. Сондықтан ата-анасына 127 статья бойынша хаттама толтырамыз, сосын барып жаңағы баланы тіркеуге аламыз, сосын жаңағы ата-анасының көзінше ана баламен профилактикалық жұмыс жүргіземіз, сол совет профилактикаға шығарып көптеген жұмыстар жүргізіп жатырық. Осы бүгінгі таңда кәмелет жасқа толмағандар несі есебі учет өте көп. Сол енді жұмыс жасау барысында осылай оларға түсіндіріп, мысалы осы сотрудниктердің ғана, қызметкерлердің арасында ғана емес, біз осындай жаңағы мероприятияларды мынау есепте тұрған балалардың арасында да жүргіземіз. Мысалы ана мектепте бірінші мектеп дейік, былай алғанда мысалы бірінші мектепте 15 бала неде тұрса, есепте тұрса, мысалы екінші мектепте бір 20 шақты бала тұратын болса есепте, солардың бәрін алып топқа бөліп эстафеталық жарыстар жүргіземіз, тәрбиелік жағынан жақсы болсын деп грамота беріп, мақтап, мысалы жылы сөйлеп түсіндіріп, всегда сөйтіп не істеп видеороликтер көрсетеміз. Алкогольді қолданбау, темекіні шекпеу, нашақор болмау деген видеороликтерді көп көрсетеміз. Врачтарды, дәрігерлерді көп шақырып солай дәрістер өткіземіз. Демек, сіздер сол кәмелетке жасқа толмағандарды есепке алып қана қоймай, олармен алдын алу, олардың бұл уақыттарын дұрыс ұйымдастыру, бір дұрыс тәрбиелеу бағытында жұмыстар атқарады екенсіздер. Енді бізге берген уақытта аяқталып қалған секілді, Кира, өзің мемлекеттік тілді меңгеруің саған не беріп келе жатыр, не береді? Таңғала ма бәрі? Осылай мен өте маған ұнайды, қазақша сөйлеу маған ұнайды, барлықтары риза болады. Мен сөйлеген кезде барлығы риза болады. Сен қалай сөйлейсің, қай жерде осылай үйрендің? Сосын мен айттым, мен осы дарын мектеп бітіргенім, бәрі сол риза болады. Алматыда оқыдым, бәрі риза болады. Ата-аналарым риза да болады. Ата-анаң да риза, иә, осы тілді меңгергеніңе? Әрине риза болады бәрін. Бәрекелді. Неміс қызының мемлекеттік тілді қазақ тілінде сөйлеуі бұл әрине үлкен құптарлық іс, мақтануға тұрарлық іс дейміз. Осымен хабарымыз аяқталды. Бүгінгі студия қонақтары болған еске салсақ, Кира Гартман, Қостанай облыстық полиция департаментінің ақпараттандыру және байланыс басқармасының аға инженері, сонымен қатар Аманат Кәкімжанов, Қостанай аудандық полиция бөлімінің аға лейтенанты, екеуі де республикалық парасатты полиция байқауына қатысып айтқан болатын. Мен сіздермен қоштасамын. Аман сау болыңыздар.